мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 2020 жылғы жылдауында аңсаған сәби бағдарламасын жариялап, экстракорпоралдық ұрықтандыруға квота санын 7 есеге көбейтіп, 7000-ға жеткізуді тапсырған. Бүгінде еліміздің 9 өңірінде 19 медициналық ұйым экстракорпоралдық ұрықтандыру қызметін ұсынады. Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде аңсаған сәби бағдарламасы және мен Аяулым Берікболқызы. Сәби аңсап жүрген жандар аңсаған сәбилеріне қол жеткісін деген тілекпен бүгінгі бағдарламамызды бастаймыз. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы Қазақстандағы эконың қалыптасуы мен дамуы деп аталады. Қазіргі санда бізде көп жастар келіп отыр. Бірінші педиулікпен, үш жылдан аса тұрватқан консервативтік ем көмектеспеген, оперативтік ем көмектеспеген мысалы. Педиуліктің себебі белгісіз, сондай емдеушілеріміз көбейіп отыр. Бізде қазақта өте ауқымды бір мақал бар, сырты бүтін, іші түтін деген. Ең әуелі бүгінгі студияда отырған қонақтарымызбен таныстырып өтейін. Медицина ғылымдарының кандидаты Ләззат Амангелдіқызы, ЕРМ клиникасының репродуктолог дәрігері Тимур Андреевич және репродуктивті медицина институтының уролог-андролог дәрігері Ерік Кайпбергенұлы. Қош келдіңіздер. Саламатсыз. Биыл ЭКО бағдарламасының жалпы Қазақстан елімізде эконың ашылуына 28 жыл толады екен. Яғни Жүсіпәлиева Тамара ханымның басшылығымен ең алғаш рет осыдан 28 жыл бұрын эко орталығы ашылған екен. Қазіргі таңда қалай қарқынды дамып жатыр? Сол жөнінде қысқаша тарихқа шолу. 95-ші жылдары городской центр репродукции человека деп аталған центрда Жүсіпәлиева Тамара Мұфтаханна арқасында бірінші эко лабораториясы ашылған. Сол жерде бірінші бала пропиркадан ұрықтанып, сол дүниеге келген қыз биыл 26 жасқа толды. Былтыр ол қыз өзі ана болып дүниеге бөпе келді. Содан бастап 25 мыңнан астам балалар Қазақстанда дүниеге келіп, әр семьяда былай қарағанда әр үшінші семьяда эконың балалары қазір өмір сүріп атыр. Экодан пайда болған балалар. Сөйтіп дамып келе жатырмыз. Былай айтқанда өте үлкен темппен развитие болып жатыр бізде Қазақстан бойынша. Келесі сұрақты Тимур Андреевич сізге қойғым келіп отыр. Қаншалықты эко қазіргі таңда қарқынды дамып келе жатыр біздің елімізде? Ол өте жақсы дамып жатыр. Өткенде бұрын мен салыстырғанда өте жақсы технологиялар пайда болды. Ең жақсы технологияны айтатын болатын болса, ол клеткаларыңыз қаттыру дегеніміз. Бұрын осындай жағдайыңыз болмаған. Бұрын клеткаларыңыз тура осындай стимуляция жасатып, шығарып, ұрықтандырып, тура осы циклден жатырыңызға салу болған. Қазір жағдайымызға клеткаларының саны көбейтпетті. Сол үшін болашаққа осы стимуляция өтпей үшін клеткаларыңыз қатырыңызға болады. Немесе, мысалы, кейбір әйелде бізге келеді клеткалар өткізу үшін. Бізді солды технологиялар пайдалануға болады. Тағы да біз қазір кездемізге өте қатты хирургиялармен өте байланысып тұрмыз. Генетически в нашем роду есть заболевание онкологическое. Но я сейчас собираюсь сдавать анализы. Вот. Но вдруг, если выявится какая-либо там патология, и придется начать лечение, повлияет ли это на качество биоматериала, который я собираюсь сдать в криобанк? Қазір онкофертильность деген бағдарламасы бар. Біз клеткаларымыз шығарып, осы онкология болған кезіңізге қатыруыңызға да болады. Ол өте жақсы дамытылған деген айтуыңызға болады. Одан салыстырғанда ер заматырының көрсеткіштер бойынша тағы да технология пайда болды. Иксе, имсе деген ерік оперез бізге айтып шығарды. Ерік Мырза, сіз айтып кетсеңіз, қазіргі таңда андрология, урология бөлімшесінде қандай соңғы технологияға байланысты операциялар жүргізіп жүрсіздер?
жалпы урология, андрология деген қайдан дамыған, қалай шыққан соған бір тереңірек үңіліп кетейік. Енді урология мамандығы ол жалпы зәр шығару жүйесін қарай, бүйректен бастап төмен қарай. Ал енді андрология деген тек ер азаматтардың репродуктивті жүйесін қарайды, және сондағы проблемаларды сондағы еммен айналысатын мамандық. Енді бұл андрология біздің экомыз дамығалы бері өте үлкен қарқынмен бізде дамып келе жатырмыз. Қазіргі таңда ерлі зайыптылардың арасындағы бедеуліктің 50% ер азаматтарымыздан екенін анықтап отырмыз осы таңда. Және де осы соңғы технологияларымызға үлкен жетістіктеріміз бар. Жақсы технологияларымыз дамыды, пайда болды. Және біз аталық бездің ішінен бір штук сперматозоидты іздеп тауып, соны ертең күні экоға қолданып, жүктілікті алып жатқан кезіміз бар. Осындай әдіспен сәбилеріңіз қаншалықты дүниеге келіп жатыр? Тиімді әдіс па қазіргі таңда? Әрине, өте тиімді әдіс. Өйткені осыдан 10 жыл бұрын деп айтсақ та болады. Егер ер азаматта ұрығында сперматозоидтар болмаса, ол ер азаматқа уже ешқандай көмек бере алмайтын едік. Ал соңғы 10 жылдан астам уақытта ондай азаматтарда уже аталық безін кесіп, ота жасап, ішінен бір штук сперматозоид болсын, іздеп тауып, сонымен эхо жасап жатырмыз. Микротеза деп, я? Микротеза, я. Аталынатын. Ал енді ұрықтың сапасына да байланысты, бізде жасанды ұрықтандыру кезінде қолданатын әдістер бар. Және ICSI, IMSI, PICSI деген неше түрлі әдістер бар, ұрықтандыру әдісі. Ол негізгі кезде ұрықтың сапасына байланысты. Егер саны аз болса, белсенділер аз болса, және құрылысы бойынша морфологиялық дені сау ұрықтар төмен болса, сол кезде осы әдістердің біреуін қолдануға болады. Нарушение мужской репродуктивной функции может быть вызвано самыми разными причинами – от неправильного образа жизни до патологии в развитии половых органов. С 1995 года специалисты отделения андрологии фокусируются на наиболее острых проблемах мужского пола. Шетелмен салыстырғанда, Ләззат ханым, айтсаңыз, қандай айырмашылықтар бар? Немесе эффективтілік жағынан біздің Қазақстан еліміз қалысып жатқан жоқ па? Шетелмен салыстырған кезде біздің ЭКО жайынан тек қана былай салыстырғанда біз шетелі одан да күшті істеп отырмыз. Басым келе жатырмыз дейсіз. Yeah. Себебі біздің эффективность деп айтамыз ғой, қаншама әйелдер көтерген жағдайда, мысалы, ол 50%-дан аса болып отыр. Ал шетелде қарастырғанда оларда көбінесе Европа жайында, мысалы, 30-35%-дан одан артық болмайды. Себебі кейбір мемлекеттерде донорлық жасушыларды болмайды пайдалануға. Бізде Қазақстанда оны істеуге болады. Сол себептен біздің эффективность жоғары болады. Біздің методикаларымыз шетелден былай салыстырғанда кем емес. И біздің мамандықтарымыз да ылғи да өзінің білімдерін көтеріп, ары конференцияға барып, қандай әлемде не жақсы, не жаңа әдістер болып атқан, соның бәрін енгіземіз. Біздің бастықтарымыз оған әрқашанда қолдау көрсетеді. Қолдау көрсетеді. Яғни әр дәрігер сіздердің клиникаларыңызда өздерінің тәжірибесін шыңдау үшін, шетелмен алмасып, тәжірибе алмасып отырасыздар ғой. Сондықтан Қазақстан еліміздегі ЭКО орталығы еш кем емес, басым болмаса. Оған былай айтқанда шетелден де бізге келетін болды. Көп жыл уже келіп жатыр бізге. Олар салыстырғанда біздің эко бағдарламамыз шетелге қарағанда арзанырақ болып түседі. Және біздің эффективность жоғары болған соң олар бізге сеніп келеді. Қанша шетел мемлекетінен емдеушілерді қабылдап отырсыздар қазіргі таңда?
Қазіргі таңда бізде 15 мемлекеттен артық шетелден келетін адамдарымыз, емдеушілеріміз бар. Олар әрине оң нәтиже алған соң, олар басқаларына да айтады, жазады интернет арқылы, мысалы басқалары оны көреді. Әрине бізге сенімді болғаннан кейін, нәтиже көргеннен кейін олар келеді. Тимур Андреевич, сізге келесі сұрағым. Қаншалықты қазіргі таңда бұрынғы эко орталығы мен қазіргі таңдағы эко орталықтарының айырмашылығы неде? Технологиядан дамытылған негізгі. Мысалы, 2014 жылдан бастап ЕРМ центрымызда таймлапс деген технологиялар пайда болды. Өте жақсы, өте керемет технология, ол не деген сөз? Біз мысалы эко жүнісінде клеткалар алған соңына культиватор дейміз, эмбриологтардың осы өсіретін аппарат деп айтуымызға болады. Сол ішінде камераның ішінде қойылатын и тура сол 5 күн бойы қалай дамытылған оны көрінуге болады. Өте жақсы, өте керемет технология, біз қарауымызға болады. Мысалы, егер ол генетика бойынша бір өзгерістер пайда болса, дамытпалған, жақсы дамытылған қай кезіңізде оны бізге бәрімізге көрінуге болады. Яғни эмбриология саласы жақсы дамып келе жатыр ғой, иә? Себебі эмбриология бұл эко орталығының жүрекшесі деп атаймыз, да? Себебі біздің эмбриондарымыздың пайда болатыны, өсетіні, болашақ баланың өсіп, өрбіп, сол жерде шығатын орталық қой. Эмбриология бөлімшесі. Қазіргі таңда, Ерік Мырза, айтсаңыз, ерлер бедеулігі қаншалықты бұрынғыға қарағанда дамып келе жатыр. Енді одан бетер жиі кездесіп жатыр ғой. Елуде, елуде айтып жатырсыздар. Біздің саламыз қарқынды дамып келе жатқанына байланысты, қазіргі таңда бедеуліктің ерлер тарапынан көп шығып жатқанына көзіміз жетіп жатыр. Ерлер бедеулігі өршіп тұр десек болады қазіргі таңда. Өршіп тұр, иә. Баяғыда ерлі зайыптыларда тек қана әйел адамдар тексеріп қаралатын. Ер азаматтарымыз көп тексеріле бермейтін. Енді қазір тексере келе бедеулікке алып кеп тұрған себептер осы ерлер тарапынан көп кездесіп жатқанын көреміз. Ол қарқынды дам келатыр. Технологиямыз дамыған сайын біздің де зерттеу нәтижелеріміз көбейіп жатыр. Жыл сайын біздің мемлекетіміз үшінші жыл аңсаған сәби бағдарламасына арнайы квоталарды көбейтіп, 7000-нан беріп атыр. Сол үшін осы жақында ол балалардың саны өседі деп, кәдімгідей деп ойлайым, себебі бедеулік өкінішке орай өсіп атыр. Қазіргі санда бізде көп жастар келіп атыр. Бірінші бедеулікпен, үш жылдан аса тұрватқан консервативтік ем көмектеспеген, оперативтік ем көмектеспеген мысалы. Бедеуліктің себебі белгісіз, сондай емдеушілеріміз көбейіп атыр. Сол кезде, енді әрине, ол кәдімгідей көмектеп ойлайым. Әр семьяда, әрине, бала болған дұрыс. Оған керемет мемлекеттік поддержка болып атыр қазір. Яғни көмек көрсетіп жатыр ғой мемлекет тарапынан. Ләззат ханым, жаңа да айтып кеттіңіз, Алеся Ли қызымыз 26 жасқа толып отыр, дүниеге сәбиін өзі табиғи жолмен алып келді деп. Қалай, экодан туылған балалардың болашағы бар ма? Көпшіліктің қоятын сұрағы осы ғой. Иә, ол миф деп атаймыз. Негізі дүниеге келген экодан болған балалардың өзінің балалары болу мүмкіндігін дәлелдеген бүкіл әлемде бірінші дүниеге келген 78 жыл Луиза Браун деген қыз, ол Англияда мысалы ол 45-ке келіп отыр. Қазіргі кезде оның екі өзінің бөпесі бар, табиғи жолмен ұрықтанған, өзі туған дегендей. Біздің да Алеся Лиіміз мысалы өзі көтеріп, табиғи жолмен босанып, ана болып атыр. Әрине, ол тек қана қорқыныштықтар адамдарда, мысалы, ол бедеулік болуы мүмкін деп, сондай.
ол әрине дәлелінген, что ондай болмайды. Яғни, ЭКО арқылы туған сәбилердің болашағы бар, бедеулік болмайды, өздері сәби сүйе алады, ешқандай қорқыныш болмасын дегеніңіз келеді ғой, иә? Педиатрларда, мысалы, салыстырған кезде бүкіл әлемде айтылған нәрселер бар. Ол балалар еш нәрсемен өзгерістер табылмайды. Айырмашылығы жоқ, иә. Бірақ, әрине, ол байланысты қалай жүктілік болады анасында. Анасында бірнеше аурулар болса, әрине, ол жүктілікке де әсер беру мүмкін. Содан кейін аналар, мысалы, біз айтамыз жоғары старший репродуктивный возраст деп айтамыз. Ондай кезде, мысалы, табылған ЭКО арқылы балалар болса, әрине, олардың жүктілігі ерекшелігі болады. И балалар да кішкене ауыршақ болуы мүмкін. Бірақ жалпы айырмашылығы жоқ. Тимур Андреевич, елімізде ЭКО орталығы қанша, және репродуктолог мамандар, эмбриолог мамандар қаншалықты қазір жеткілікті бізде? Негізгі біздің центрімізде өте көп болатын, жеткілікті, өткені біздің мамандар өте қатты қарайды, өте көп дайындалық өткізеді, біздің центрімізде қаншама дайындалық өткізуге болады, тек қана біздің еріміз халыққа аралық деңгейде тұр. Біздің репродуктологтар, эмбриологтар, урологтар шетелге жібереді. Біз халықаралық конференцияда жүргіземіз, оны береміз. Байтқанша обмен опытын, орысша айтқанда, істеуге болады. Сол мамандардың туралы бәрі жеткілікті деп ойлаймын. Енді бедеуліктің қарқынды дамуы келе жатыр, соған орай мамандықтарды немесе ЭКО орталықтарын ары қарай көбейту керек пе? Негізгі көбейту керек деп ойлаймын, бірақ менің ойымша, негізгі бәрінің күші бір жақсы істейтін жерімізге бөлінуге керек. Мысалы, салыстырғанда эффективтілігі. Өйткені бізде неше түрлі технологиялар бар. Мысалы, бағана айтқан таймлапс туралы, зимот, мысалы, ұрықтары тазарту үшін, ЗИС микроскопты қолданған уақыттарыңызға. Өйткені 10 жыл бұрын, мысалы, андрологтардың операция кезінде осы варикоцеллиді, немесе тезан өте күрделі операция болған. Қазір микроскопиялық арқылы өзі қалыпты жағдайыңызға келтіреді. Біздің гинекологиямызға лапароскопия түрлерін қаншама бар. Соны дамытып жатыр. Тимур Андреевич, осы қабылдауларыңызға келіп жатады ерлі-зайыптылар. Бірақ көбінесе әйелдер ғой келетін. Елдері келмей, немесе барлық проблема өзіңде деп бірінші әйелін жібереді. Соған қалай қарайсыз? Негізгі мен ойымша емес, медицина көрсеткіштер бойынша әрине болашақта келе жатқан балаңыздан екеуі де байланысты. Екі түрлері көрсеткіштері бар, еркектің және әйелдердің көрсеткіштері. Оны алдын ала жазылу үшін әрине екеуі де келу керек. Екі жаныңыздан тексеруіңіз өтуіңіз керек. Солай деп ойлаймын. Алдын ала эмбрионды жатыр қуысына тасымалдаудың алдында. Сол жөнінде кішкене қысқаша мәлімет берсеңіз. Иә, осындай әдіс бар, генетикалық диагностика, ол бірнеше түрлері бар. Мысалы, бізде екі түрі жасалынады. ФИШ методикасымен бірнеше хромосом тексереді, үш хромосомнан бастап, бесеу немесе жеті. Ол ең жиі кездесетін өзгерістер, мысалы, хромосомдық дауна дегенде, Шершевского, Тернера, Эдвардса дегенде, және ол қыз соның ішіне кіреді негізі. Бірақ олар тек қана өзінің көрсеткіштерімен жасалынады. Егер де ерзайыптарда бала тоқтап қалу, немесе генетикалық өзгерістер пайда болған балалар болса, сондай кезде, немесе олар старший репродуктивный возраст деп атаймыз, олар 38-40 жастан үлкен болса, онда сондай генетикалық диагностика жасауға болады. Екінші, ол CGH деген, бізде 46 хромосом барлық адамның хромосомасын тексерет, ол кезде бүкіл қандай орылар бар, соның бәрін білуге болады өзгерістер, мысалы, хромосомдық. Ол да барлық тек қана генетикалық көрсеткіштермен жасалынады. Бізде ол әрине
сидеть же салон кезде, мысалы, біз қатырамыз сол эмбриондарды, қуысына сразын салуға болмайды, себебі олар, оладыс 2-3 күн ішінде жасалынады, сошын эмбриондар тосалмайды оны. 5-ші күні өскен эмбриондарымызды тек қана елі қатыру керек, немесе салу керек дегендей. Яғни, қазіргі таңда технология дамыған, мемлекет болғаннан кейін, клиника болғаннан кейін, әр келген емделіші эмбрионды жатырға тасымалдаудың алдында дені сау, ұрықты сала алады ғой. Алдын ала даун синдромы бар ма, жоқ тұқым қалайтын жаңағы хромосомдық ауытқу бар ма, жоқ екен анықтап барып салғаны жөн ғой, иә? Және Тимур Андреевич, жынысын анықтауға болады ма эмбрионның? Негізгі заң түрінде жынысын анықтауға болмайды. Ол тек қана дені сауды біз тексереміз болды. Ең дені сау болатын болса, соны салып береміз. Сол генетикалы табатын болатын болса. Заңды түрде таңдауға болмайды дейсіз. Егер де пациентте бір бұрынғы балаларында ақау болса, өзінің табиғи жолмен көтерген, не болмаса, жиі түсік тастаса, не болмаса, бала іште даммай өліп қалатын кездер болады замерші беременности. Сондай бір медицина тұрғысынан көрсеткіш болса, ол пациентте, әрине біз келесі ЭКО-ға келгенде ол эмбрионды тексеріп бере аламыз генетикалық тұрғыдан. Сонда тексергенде генетиктер айтады: "Нау XX хромосома, нау XY хромосома, нау ұл бала, нау қыз бала" деп, на баланы салуға болады, ешқандай ақау жоқ, на баланы салуға болмайды, бұл балада андай-андай ақаулар бар екен деп. Сөйтіп айтқанда енді әрине белгілі болады, ұл бала екен, сіздікі қыз бала екен деп сонда айтамыз. Ал келіп ап тапсырыс беру деген енді ол заң бойынша дұрыс емес. Ерік Кайпергенұлы, ДНК фрагментация дегеніміз не? Қазір сондай әдісті қолданып жүр екенсіздер, және кімдерге ұсынылады? ДНК фрагментация ол сперматозоидтардың ішіндегі ядросын тексеру әдісі болып саналады, және сол ядроның ішіндегі ДНК-ның бұзылысы қаншалықты бар, қаншалықты жоқ екенін анықтап береді. Бізде қазақта өте ауқымды бір мақал бар: сырты бүтін, іші түтін деген. Егер сперматозоидтарымыз көрсеткіштерінің барлығы орнында болса, нормада болса, бірақ жүктіліктің болмауы болса ерлі-зайыптылардың арасында, немесе жүктілік бола тұра ол түсікпен аяқталса, замерші беременностьпен аяқталса, онда міндетті түрде ер азаматтың сперматозоидтарының ДНК-сын тексерген абзалырақ. Өйткенде көп жағдайда осы ДНК-ның бұзылысына байланысты біз көп ауытқулар тауып жатамыз. Енді ол ДНК бұзылып кеттеген деп қорқуға да болмайды, оның емі де бар. Егер нақты себебін анықтасақ, оның емі де ары қарай шығады. Я болашақта ЭКО-ның өзінде де, егер біз ДНК-ның бұзылысы көп екенін көріп тұрсақ, оны қосымша Zimond деген әдіспен тазалап, содан кейін ғана ЭКО-ны жасаған абзалырақ болар, нәтижесі күштірек болар. Бүгінгі тақырыбымыз өте қызықты талқыланып жатыр, бірақ уақытымыз өз мәресіне жетті. Келесі бағдарламада жалғастыратын боламыз. Кездескенше сау болыңыздар.